армысыздар қымбатты көрермен, Қазспорт телеарнасының эфирінде про хоккей бағдарламасы эфир тізгінінде мен Әсем Таңатар. Жаңа хоккей маусымының басталғанына 2 айға жуық уақыт болды. Әрине, күтпеген өзгерістер орын алды. Ендеше бүгін студиямызға келген қонақтармен бірге жаңа хоккей маусымын талқылайтын боламыз. Біздің студиямызда бүгін қонақта Жігер Әзбергенов, спорт комментаторы, хоккей комментаторы және Шыңғысхан Әбіл, экс-хоккейші және қазіргі таңда балалар жаттықтырушысы. Жаңа маусымнан қандай әсер алып жатырсыздар? 2 айдың ішінде 3 бапкер ауыстырдық Барыста. Барыста енді биылғы маусымда біраз өзгерістер болды. Жалпы маусым алдында өзгерістер болды. Бапкер келді, жаңадан ойыншылар келді. Одан кейін маусым басталды. Басында енді Немировскийдің сәтсіздіктерін ұлттық құраманың олимпиадалық іріктеуге қатысуымен байланыстырдық. Дұрыстап оқу-жаттығу жиынын өткізе алмады деген сияқты. Одан кейін бұл проблеманың түбі тереңде екенін байқадық. Әсер енді соңғы ойындар кішкене бойымызда сенім ұялатады. Қазір енді біртіндеп сол мәселені түзейтін шығар. Сол үшін де осындай үлкен түбегейлі шешімдер жасалды ғой. Қазір команда тіпті өзінің саясатын өзгерткенін біз байқап отырмыз. Алыстан келген шетелдіктерден бас тартып, тек біздің ойыншылар, одан кейін бір-екі көршілес елдің белгілі хоккейшілерімен ары қарай маусымды жалғастырады. Әсер соңғы 2 ойыннан ал 3 ойын, мысалы түздегі осы 3 ойын Локомотивке, Минскілік Динамо және соңғы Сибирьге қарсы ойындар бір бойымызда бір үміт сезімін ұялатқан сияқты. Команда бір жаңадан жаңа леп алған сияқты, жаңа тыныс ашылған сияқты әсер алады. Мысалы қазір әріптесіміз айта кетер, кез келген командада бапкер ауысқан кезде бір эмоциялық бір өзгеріс, серпіліс болады ғой, ол сөзсіз. Соның да әсері болуы мүмкін. Одан кейін мен жалғастырайын, иә, мысалы менің ойымша қазіргі таңда Барыста бұған дейін жауапкершілік бірінші екінші құрамдағы ойыншыларда болды ғой, шетелдік ойыншыларда. Біздің хоккейшілер ойлайтын, қазір осы жігіттер шығады ойынның тағдырын шешіп тастайды деген сияқты. Ал қазір біздің әр ойыншымыз, Әлихан Өмірбек, Әлихан Әсетов болсын, Кирилл Панюков болсын, жауапкершілік сол жігіттердің мойнында да. Содан кейін олар сөзін сезінеді. Оған соңғы ойындардағы мысалы соққыларды болдырмау көрсеткіштерін айтуға болатын шығар, иә, 20-25-28 соққыларға тосқауыл жасау мысалы, ол да жанкештілік танытып ойнап жатқанды көрсетеді. Қазір басты мақсат бір тұрақтылыққа жолға тұру керек. Сондықтан да міне біздің жігіттер намысқа тырысып жатыр деп айтуға болатын шығар, солай емес пе? Иә, иә, бірақ айта кететіндей осы биылғы сезонда біздің легионерлер өте әлсіз, көбісі тек Маклауд болмаса. Сол үшін біздің жігіттер жалпы Канададан келген легионерлер болса, соларға қарап ойын өрнегін арға жүргізеді. Олар лидер позициясында ойнау керек, соншама қорлар ақша, иә, айлықтар алады. Сондықтан да олар ол жауапкершілігін қолға ала алмады. Сондықтан өзіміздің сол Ғалым Балбекович бапкері келіп, және жігіттер білет, ол өзіміздің жігіттерге сенетін, сол сеніммен және оған намысты қосып осы соңғы 3 ойында өте жақсы ойын өрнегін көрсетіп жатыр деген ойдамын. Ары қарай жалғастырады. Егер осы қарқын тоқтатпаса жалғастырады. Плей-оффқа шығу мүмкіндігі өте зор деген ойдамын. Оны мен айта кеткім келеді. Жалпы ойын соңынан кейін сұхбаттарында Ғалым Баубекұлы Мәмбетәлиев қателеспейтін ешкім болмайды деп айтады да. Содан кейін бұл кісі қателікті кешіре алады. Бұған дейінгі бапкерлер өзінің жас ойыншы болды мысалы да. Мысалы бір қателік жасадың ба, болды, сені отырғызып тастайды, ойын соңына дейін сен отырасың. Ал Ғалым Баубекұлы 4 құрамға да бірдей уақыт береді. Сонысы жігіттерге де бір қанаттанып ойнауға мүмкіндік береді. Әрине қанаттанады. Егер бапкер саған сенсе, сен мұзға шығып бар жаның сауға дайынсың, өйткені бапкер саған сенеді. Және де сол сенімді ақтау үшін әр нәрсеге, даже сол шайбаны өзіне ұстаудың өзі, блокированный бросоктың өзі, ол үлкен жеңіс жас ойыншыға мысалы. Сол арымен қарай өзіне сеніп қолға да алып келеді ондай жағдайлар көбінесе. Сол үшін бүкіл жеңістің арты сондай әрбір нюанспен байланысты. Ғалым Баубекұлы негізі баяғыдан біздің жас хоккейшілерге сенеді. Бірақ енді ары қарай ойын өрнегін, тактика жағын дұрыстаса, Барыс ары қарай жақсы ойындар көрсетті деген ойдамын. Ол осымен Барысқа 3-ші рет бас бапкер болып келіп жатыр ғой. Әрі бұл жолы бірден 3 жылға, ал оның алдында ол дағдарыс менеджері сияқты болып келді де, 2017-2018-де де, одан кейін 23-24-те де. Әрі
ғалым Баубекұлы келген кезде ғана біздің көп қазақстандық хоккейшілер дебют жасады. Иә, одан кейін ғалым Баубекұлы дұрыс айтасың, әсем, оған дейін ол кісі уақытша екені белгілі болып тұрды да, ал қазір басшылық сеніп отыр, қолына сеніп тапсырды, міне жігіттер осылармен жұмыс істейсің деп, 3 жылға келісім шарт, бұл кісіге де бір сенімді ары қарай жұмыс жасауына да өте жақсы да ықпал етеді. Тағы бір айта кететін жағдай, жаңа ойын туралы ойынды түзеу керек деп жатыр. Менің ойымша қазіргі таңда ең басты мақсат бұл кісіде тұрған бір тұрақтылық жасап алу. Сондықтан да ойын әдемі болмауы мүмкін. Ең бастысы қазір бір тұрақтылық жолға шығып алу керек сияқты да. Мысалы, өткен соңғы ойындарды қарап отырсақ, бір-екі рет қана позициялық бір шабуылдар жасады, ал көбінесе контр шабуылдар, қарпта шабуылмен жұмыс істеп жатыр. Қазіргі басты мақсаты осы қысқа мерзімде тұрған ол ойынға бір тұрақтылық енгізу. Одан кейін ары қарай паузалар болады ғой, мысалы үзілістер, сол кезде жұмыс жасайды, физикалыққа бұл кісі үлкен мән береді, біз жақсы білеміз. Сондықтан да ойыншылар да оған дайын, бұл кісінің талабын біледі ғой ойыншылар. Сондықтан да хоккейшілерге де бір жеңіл болады деп ойлаймын өзім. Содан кейін мен Панюков, Өмірбеков және де Әлихан Әсетов туралы ерекше атап өткім келеді. Әсетов 4 ойын қатарынан кеше интернетке басында жазылмаған еді, хаттамадан кейін ойыншылар мен бір ұпай берілді. 4 ойын қатарынан құрлықтық хоккей лигасында алғаш рет осындай серия көрсетіп отыр нәтижелер бойынша. Соңғы рет шайбаны 2022 жылы қараша айында соққан ойыншы, міне соңғы ойындарда ол да. Бұған дейін мысалы Немировскийдің кезінде, Буцаевтың кезінде құрамға ілікпеді ғой Әсетов. Ал қазір оған мүмкіндік берді ме Әсетов, оны ақтауға тырысып жатыр. Кеше арқасымен шайбаны тосып алды, жарақат алып қалды, бірақ ары қарай ойынды жалғастырды. Намыс бірінші кезекте бұл жерде шығады. Өйткені сен мүмкін шеберлік жағынан төменсің басқа ойыншылар, бірақ сен сол намыстың арқасында бір жігер ойынға деген соның арқасында құлшыныстың арқасында сен алып шыға аласың деп ойлаймын мен. Солай ғой. Иә, әрине. Қазаққа тек қазақтың жаны ғана ашиды. Қазақтың, Қазақстанның хоккейін тек қазақтар ғана ойлауы мүмкін. Түбегейлі. Ал келетін легионерлер ол өз жұмысын ақтау керек, өз айлығын ақтау керек. Ал түбегейлі Қазақстан хоккейін ойлайтын легионерлер емес, тек біздің сол жергілікті балалар, жергілікті ойыншылар біздің. Сол Әлихан Өмірбеков алдында сұхбат бергеміз бірге. Ол кезде де айтып өткем, оған көп бапкерлер ойын өрнегін көрсетуге мұрша бермеген. Қазір енді айта кетіндей тағы да ғалым Баубекұлы келіп, сол ойыншыға қатты сенім беріп, Әлихан ары қарай жақсы голдар салып, жақсы пастар беріп жатыр. Оның өзі мен ойымша мақты результат. Сосын айта кететін жағдай, Нұрлан Оразбаев Барыстың тізгінін алды ғой, сол кезде баспасөз мәслихатында соңғы шешуші маңызды шайба үшін таласта, овертаймда қазақстандық ойыншылар мұз айдында болу керек деп атап өтті ғой. Минскілік Динамомен болған кездесуде 26 секунд қалған сәтте соңғы қазір мен талапай деп айтып жүрмін мысалы, иә, шайба үшін талас. Соған Өмірбеков тұрды, Паниковқа нәтижелеп бас шығарып беріп, біз ойын тағдырын шешіп кеттік қой. Міне осы сенім біздің жігіттерге бір жақсы ойнауға мүмкіндік берді. Иә, жанкүйерлер көп айтатын еді, макаулттық ойындар, макаулттық ойындар деп сбрасывания. Әлиханның өзі де жаман емес, жақсы ойнап шықты. Ол да айта кететіндей сол сенімнің арқасында сондай көрсеткіштер көрсетіп жатыр. Енді айта кететін болсақ, Дэвидке олимпиадаға іріктеу кедергі келтірді деп айттық қой, бірақ барлық легионерлер осы Дэвидтің шақыртуымен келді. Дэвид легионерлер таңдауда қателескен сияқты, сіздер қалай ойлайсыздар? Әрине қателесті, оған олардың статистикасы дәлел болады ғой. Өте өрескел қателіктер жіберді. Одан кейін бұрынғы бас менеджердің де сұхбаты шықты ғой, жанкүйерлер жазып алған. Сол кезде де кейбір ойыншылар тіпті мансабын аяқтаған, Дэвидтің шақыруымен келіп қайтадан өзінің хоккейге оралып жатыр деп атап өткен болатын. Басшылық сенді Дэвидке, ал Дэвид өкінішке қарай бұл сенімді ақтай алмады сол трансферлік мәселелер бойынша. Жоқ, ол иә, әрине қателесті көбінесе, бірақ былай ойыншылардың атына қарасаң НХЛ-де ойнаған көбісі ол атына қарап ала беретін болсақ көп ойыншыдан қателесеміз. Өйткені дәл қазіргі уақытта ол ойыны қалай, мысалы көп ойыншылар, ресейдің ойыншылары мысалы КХЛ-де жақсы ойнап келеді, сосын ойын карьерасын соңына қарай осы біздің Қазақстанның жергілікті про хоккей лигасына келіп КХЛ-дің уровеніндегідей ойнай алмайды. Бірақ аты бар. Аты бар деп шақыра беретін болсақ, ол әрине қателесе береміз.
Сондықтан да оның дәл қазіргі ойын өрнегіне қарау керек. Жафиаров, Бұрдасов та шамалы кішкене өзін пик дейді ғой. Соны жіберіп алған сияқты, бірақ қазіргі осы сезонды олар үшін тоже соңғы мүмкіндік деп санаймын. Өзінің қалай көрсетеді, ары қарай ойындары да солай жүреді деп ойлаймын. Бұрдасов енді ояна бастады, өткен ойында біз байқадық. Маған одан кейін Николишин жақсы командаға еніп кеткен сияқты, кірген сияқты, өйткені шайбаға таласу кезінде кешегі нәтижелі пасыды, Николишин біртіндеп бұл ойыншыға да мысалы, иә, авангардта жүрді, өз ойын көрсете алмады, карьерасын қайтадан жандандыруға бір мүмкіндік болып отыр ғой, сондықтан алдағы уақытта бұл хоккейшілерден нәтижелі ойын күтетін шығар. Ары Бұрдасов гол соққан кезде кешегі ойында Николишиннің шайбаға қарсылас аймағына талас жүруге өте жақсы пайдасын тигізді. Енді тағы бір нәрсе, Әлихан Өмірбеков айтты ғой, ол екінші маусым тұрақты түрде құрлықтық хоккей лигасын өткізіп жатыр. Шыңғысхан, сен өзің бірге ойнадың ғой Әлиханмен бірге. Иә, бір үштікте даже ойнағанбыз. Әрине, ол шайбаға талас кезде барын салады. Ол ойыншымен ойнау өте ыңғайлы. Өйткені саған қалайсы, ойын моментін жасап береді, қалайсы, мүмкін пасты дәлдеп береді, сен шайбаны воротаға сал, болды басқа. Бүкіл жұмысты Әлихан істеп береді, негізі Әлихан баяғыдан қалайсы, мүмкін недооцененный дейді ғой. Бағаланбаған ойыншы, тек сол біздің бапкерлер, өзіміздің қазақ бапкерлер сенім арқылы ғана өз ойынын көрсетіп жатыр. Оған дейін айта кеттім ғой, көп соны алмаған, көп жерге алмаған. Намадта ойнайтын бала Снежный Барсаға жіберген, оны қалай түсінуге болады? Ол енді бір жағынан бапкерлер оның дене бітіміне қарап әлі әлсіздеу деп ойлайды да, ал шынында да шайбаға талас жүргізген бойынша одан кейін ойынды алдын ала мысалы алдын ала сезіну білуі, әріптесінің қай жерде болуы, соның барлығының арқасында ол қазір ойып тұрып негізгі құрамнан орын алып жатыр ғой. Мен бір хоккей, бұрын ойнаған хоккейшімен тілдескен болатынмын, жалпы осы Намадта үштік болды ғой, Мұхаметов, Батырлан Мұратов және Әлихан Өмірбеков. Сол кезде Әлиханды ерекше атап өткен еді, өйткені иә, Мұратов пен Мұхаметов көп шайба соғады, ал негізгі көп қара жұмысты осы Әлихан атқарады. Екеуінің қателіктерін түзеп жүреді, артты, енді тазалап жүреді дейді де, мысалы қателесті ме қайтадан барып шайбаны тартып алады. Одан кейін сол жағынан ол орталық шабуылшы міндетін ойдағыдай өзінің міндетін жақсы атқарады. Иә, айта кетейін, не жанкүйерлер айтады, неге біз сол қазақ ойыншыларын шығара береміз, ұтыла береміз деп. Сену керек, өйткені осы Петуховты алатын болсақ та, Петухов бізден Ресейден келген ойыншы, бірақ соншама жыл сенді оған, соншама жыл сайын оған мүмкіндік береді. Шалаповқа да жыл сайын көп мүмкіндік берді мысалы. Оларға сенді, бірақ олар біздің ойыншылар емес, Ресейден келген ойыншылар. Келді, бізден опыт жинап, қазір мықты ойыншы болды, мысалы Петуховтың өзін алатын болса. Динамаға кетті. Иә, Динамада жақсы ойнады, қазір Адмиралда лидер позициясында жүр, былай қарайтын болсақ. Солай да біздің өзіміздің ойыншыларға сенсек, олар да лидер бола алады. Оған тек сену керек, шамалы уақыт керек болды. Осы тұста бұрын бізде өте көп ресейлік ойыншылар ойнады. Бұл қатарды Дмитрий Шевченко мен Алексей Маклюков пен барлығын толтырды. Олар 7-8 жылда Барыста тұрақты түрде орын алды. Дәл қазір енді дәл осындай мүмкіндік біздің қазақстандық өзіміздің тәрбиеленушілерге беріліп жатыр. Біз кішкене кешігіп қалған жоқпыз ба уақыттан? Мүмкін кешіктік, мүмкін кешіктік. Осыдан бірнеше жыл бұрын саясатты мүмкін өзгерту керек болған шығар, бірақ ол кезде сол лездегі, сол сәттегі бір нәтижелер үшін соның артынан кетіп қалдық па деген де ой бар. Бірақ енді әлі де кеш емес қой, әрине балалар бар, өсіп келе жатыр. Әлі кешегі сұхбатынан кейін де әр сұхбатында Ғалым Бабекұлы бізде жақсы талантты жастар бар, Намадта біздің фарм командада ойыншылар бар деп атап өтіп жатыр. Менің ойымша алдағы уақытта да әлі Намадтан да хоккейшілер қосылады. Иә, талантты балалар бар. Дәл уақытқа, қазіргі уақытқа салатын болсақ, әрине кішкене кешігіп қалдық. Мысалы Беларусь қазір қандай уровеньде? Мысалы олар 15 жыл бұрын дәл біздің ситуацияда осындай ситуация болған, оларда олар алдыда бүкіл жан тәнін сол балалар хоккейіне бөлді, өзіміздің жастарды өсірейік деп сондай оймен қазіргі мысалы олардың жастары НХЛ-де көп ойнап жүр. Біз де солай қазір бастай аламыз, егер біздің сол Нұралан Оразбаев сияқты кісілер егер көз салса жасөспірімдерге, дюсша дейді ғой, жас балалардан сол
соларға көп мүмкіндік беріп, басқа елдерге турнирларға шығып, мысалы, көп мүмкіндік беріп өсірсе, әрине біз Германия сияқты сондай уровенде ойнай аламыз. Тек мүмкіндік сенім керек болды. Беларусь туралы шыңыз бұл атап өтті ғой, ол жерде шында да қазір олардың ішкі чемпионатында былай құрамдарын қарасаң, барлығы кілең Беларусь ойыншылары ойнайды, ішкі өздерінің жақсы бәсекелестікке қабілетті ішкі чемпионаты бар. Қазір осы туралы біздің ішкі чемпионат туралы әңгіме қозғалған кезде, ой, сен қайдан соншама ойыншыны аласың деген сияқты әңгімелер, сұрақтар туындап жатыр ғой. Егер де шында да осыдан бірнеше жыл бұрын сондай қадамға барған кезде, қазір біздің ішкі чемпионатта өз балаларымыз ойнаушы еді. Иә, сәл кешіккен сияқтымыз, бірақ дегенмен әлі уақыт бар, сондықтан да бұл мәселені түзеуіміз керек. Қаншама бала иә хоккей мансабын аяқтады, өйткені ары қарай бара алмайды, ішкі чемпионат қалмайды. Өйткені шетелдік ойыншыларға сенім артады. Ішкі чемпионаттың бүкіл командаларында басқа елден келген бапкерлер, олар тек өз жұмысын ақтау керек, оларға результат керек. Қысқа мерзімде. Қысқа мерзімде. Және осы жас өспірімдер оларға қолына келген кезде, ол жас бала оған керек емес, оған керек результат. Ол жас баланы ойнатпайды, сосын ол жас бала қалай өседі. Проблема сонда жатыр негізі. Жастарға қатысты Барыста ойнап жүрген тағы Бибарс Оразовты айтуға болады. Одан кейін Семен Симонов дебют жасаған бұл. Әрі қазір Снежный Барсада ойнап жүрген Әділ Бейсенбаевты, Владимир Никитинді ерекше атап өтуге болады. Сияқты бұл ойыншылардың барлығы алдағы Канададағы әлем чемпионатына барады. Жалпы Жігер, сіз Барыстың барлық ойындарын маусымның басынан соңына дейін бақылайсыз, өзіңіз комментатор боласыз ғой. Бибарс Оразовтың ойыны қалай? Бірнеше ойын өткізді ғой осы күнге дейін. Бибарыс Оразов енді жас хоккейші ғой, әлі тәжірибе де мүмкін, жетіспеуі мүмкін. Дегенмен де кейбір ойындарда тек қана сол қорғаушы міндетін ғана емес, шабуылға да араласады. Өйткені біз білеміз, ол Снежный Барсада, одан кейін Барыстың жастар хоккей лигасында, Қазақстан чемпионатында да лидер хоккейші ғой, көшбасшы. Сол шабуылды бастайды, артық құрамда да шығады. Сондықтан егер біртіндеп тәжірибе жиналса, ол ойнай алады. Физикалық дене бітімі де оның өте жақсы. Иә, дұрыс айтасыз. Негізі Бейбарыс ол ойлау қабілеті өте жақсы ойыншы. Хоккей тұрғыдан артық құрамда да жақсы пастар береді және гол соға алады. Жалпы КХЛ-да да ол жақсы сол ойлау қабілетіне ойнай алады. Тек сол тәжірибе және де сол физикалық тұрғыдан тағы да өзін жақсартса, өте жақсы ойыншы бола алады. Келген легионерлерден, мысалы Бутчер келді, Болье дегендерден жақсы ойнайтын бала негізі. Одан кейін дебют туралы айтып жатыр кешегі ойында Бутенко. Қанша иә ішкі чемпионатына Белоруссияға барып келді, одан кейін Нижний Новгород Шайкада болды. Ол 2021-2022 маусымда әйтеуір Торпедоның тізімінде болды, бірақ бірде бір ойын өткізбеді. Сөйтіп келіп 24-25 жасқа келген кезде міне біз жас ойыншы деп қараймыз. 24-25 былай қарап отырсаң ресейлік командалар 18 жаста хоккейшілер бірінші бестіктер деп өнер көрсетіп жатыр, ал бізде 24-25 ойыншыларды біз әлі жас хоккейшілер, болашағы әлі алда деп ойлаймыз. Негізі ол шарықтау шегі, енді ең қызғаншағы ғой олардың, сөйтіп қарау керек деп ойлаймын өзім. Данил Бутенкоге әрдайым мүмкіндік берілмей қалатын осы жолы мүмкіндік бермеді. Одан кейін ол жарақат алып қалды ғой президент кубогінде. Биыл негізі бірінші ойындарда мүмкін шығушы ма еді, бірақ қалай дегенмен де алғашқы ойын өткізді. Мен Данил үшін қуаныштымын негізі. Енді алдағы Барыстың қарсыласы Кумгин Ред Стар, ол да батыс конференциясында аутсайдер команда деп айтамыз ғой, турнирлік есе ең соңғы орында тұр. Бірақ хоккейде мына команда нашар деп оған дайындалуға болмайды. Жалпы енді алда 5 күн үзіліс бар, сол уақытта команда қалай дайындалуы мүмкін, немесе Кумгин Ред Стар мен жалпы ойын қалай болады деп ойлайсыздар? Менің ойымша команда жаттығады бір осы ойын алдында. Қалым Бауыбекұлы олардың физикалық деңгейін бір ретке келтіру үшін сондай бір жаттығулар міндетті түрде өткізеді. Өзінің жүйесі бар ол кісінің. Мейлі сен жеңілдің, бәрібір ертесінде жаттығу болады. Сондықтан да олар сөйтіп жақсылап дайындалады. Кунлун Ред Стар енді аутсайдер деп айтамыз, бірақ дегенмен де ішінде құрамда бірнеше құрлық хоккей лигасында ойнап жүрген хоккейшілер бар. Илью Купов барды ол жерге. Сондықтан осал қарсылас емес, дұрыстап тұрып оларға дайындалып қажет. Өйткені жеңісті жолдарға жалғастыруымыз керек. Иә, әрине, мысалы сол күнге дайындалып ұтуға мүмкіндік өте көп. Одан кейін бізде Нефтехимик, олар биылғы сезонда жалпы әр қарсыласқа ыңғайсыз команда, бәрі айтады.
сондықтан да Несе Химикті біз ең бірінші осы маусымның басында солармен ойнадық емес пе? Иә. Ұтып тұрған жерден кейбір қателіктердің кесірінен ұтылып қалдық. Және қазір соның қайтарып алу мүмкіндік бар. Және сол Нефте Химикті ұтқаннан кейін ары қарай жігіттер одан бетер шыңдалып, плей-оффқа түсу мүмкіндігі өте көп. Рахмет студиямызға келгендеріңізге. Әрине Қазақстан хоккейі ары қарай өркендеп дами береді деп сенеміз. Және осы жақында ғана жасалған өзгерістер соның алғашқы қадамы деп сенеміз. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт тамам. Келесі кездескенше. Мен де.